Хабарымызды жалғастырамыз. Көкше өңіріне Катардан жеткен гуманитарлық көмектің дұрыс таратылуы бақылауда ұсталады. Аймақтың сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі, Ақмола адалдық алаңы жобалық кеңсесі және арнайы мониторингтік топ мүшелерімен бірлесе қоймаға түскен жүкті санап алды. Ұшақпен жеткен жеке қорғаныш құралдары құжатта 19114 дана деп көрсетілген. Санау кезінде тауарлар саны дұрыс болып шықты. Енді олар жергілікті денсаулық сақтау мекемелеріне таратылады. Құзырлы орган қызметкерлері бұл жұмыстарды да қадағалап отырады. Катар мемлекетінен келген гуманитарлық көмекті қарап, осы қоймада қанша қалғанын, оның қазір қай мекемелерге бөлінетінін және тиісті жерге діттеген жеріне тістегеннің аузында ұстағанның уысында кетпей жетуін біз қадағалайтын боламыз. Сондықтан бұған дейінгі және бұдан кейінгі де қазір міне Қытай мемлекетінен және Ресей мемлекетінен келгелі жатқан осындай гуманитарлық көмекті де біз бақылауға алатын боламыз. В целом это средства индивидуальной защиты. Біздің өңірге келіп жеткен гуманитарлық көмек негізінен жеке қорғаныш құралдарынан тұрады. Бақылаушы топ құрамында болған соң біздерге оларды санау жұмыстары жүктелді. Таяу күндері шетелден тағы да көмек келеді деп күтілуде. Сәйкесінше осы тектес бақылау шаралары да жалғаса береді.